Мұндай жаға ұстайтын жағдайлар өте жиілеп барады. Астана қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәліметіне сүйенсек, осы жылдың 16 наурызы мен 22 сәуір аралығында 4 бүлдіршін терезеден құлапты. Оның үшеуі ауыр жарақат алып, бір бала көз жұмған. Бұған сан түрлі сылтау іздеудің қажеті жоқ. Бұл сөзсіз ата-ананың салғырттығы. Әрине, біреуді жазғырудан аулақпыз. Біздің айтпағымыз сақтық шаралары. Тордан келген ажал үлкенді де кішіні де аямайды. Қарапайым терезедегі масадан қорғайтын тор бөбектердің мүгедек болып қалуына әкеп соғуда. Дәрігерлердің айтуынша балалар ауруханасына жыл басынан бері терезеден құлап, жарақат алғандардың саны артқан. Өздеріңіз білесіздер, бізде 4 бала емделіп жатыр. Қазір бір бала реанимацияда, ал қалғанның беті бері қарады. Құлаған балаларда көбіне политравма деген диагноз қойылды. Дәл қазір ешқандай болжам жасауға болмайды. Балалардың айығып кетуіне бар күшімізді салып отырмыз. Жоғардан құлап, басы жарылып, қолаяқтар сынғандар ауруханада сияр емес. Ресми деректерге сүйенсек, соңғы 5 жылда республика бойынша 43 бала терезеден құлаған, ал биылғы жылы бала саны 4-ке жетіп отыр. Біріншіден, ата-аналардың өзі балаларын қараусыз қалдырады. Негізінен қазір көптеген жас аналар телефонға телміріп отырады. Инстаграм, ВКонтакте сынды әлеуметтік желілерден болар. Қазір кішкентай балақайларда тіптен гиперактивті болып кеткен. Менің ойымша терезені балалар жоқта ашу керек сияқты. Бір жыл бұрын балалықпен маскит торына жабысқан асыл қасқағым сәтте үшінші қабат терезесінен далаға сырғып түскен абырой болғанда аман қалды. Баланы көрген туыстары тездетіп жедел жәрдем шақырған. Анасы балам тынымсыз деп ақталады. Жастар енді балаларына дұрыс жауапкершілікпен қарау керек деп ойлаймын. Енді сотқа да не қарап жатыр, соларына дұрыс мән беріп қадағаламаса балалар соттан шетіп көреді де содан. Салғырттықтан ба әлде жауапкершіліктің аздығы ма белгісіз. Қапалы болған Жанар енді мұндай қайталанбайды деп уәде етуде. Себебі бірнеше жерінен жарақат алған асылдың денсаулығы қазірде енді қалыпқа келген. Қорқам деп естің атқай соңында көтем. Секірген дұрыс емес, аяқ қолын сындырып аласың. Барсың жарақатта боласың. Басын сындырып аласың, немесе қолын қайырып қалуы мүмкін. Оқыс оқиғаны алдын алу барысында Астана қаласының төтенше жағдайлар департаменті ата-аналарды өте сақ болуға шақырады. Бүгінгі таңда департаменттің ақпаратқа сәйкес қалада 4 бала терезеден құлап фактілері тіркелген. Оның ішінде бірі және қайғылы оқиға және баланың мерт болуымен аяқталды. Шын мәнісінде осы қауіпке негізі 3 пен 7 жасар аралығында балалар тәуелді. Осы қауіпке көп жағдайларда негізгі себептің бірі болып, бұл жөніндегі балалардың ата-аналарын қараусыз және ашық терезе алдында жалғыз қалу болып табылады. Көрінсе себебі бала өзінің табиғи қызығушылығының нәтижесінде ашық терезе алдында қорғансыз болып келеді. Әрине, қайғылы жағдайға душар етер қателіктің орнын толтыру мүмкін емес. Дегенмен масадан қорғанамыз деп жүргенде, оның зардабын кішкентайлар тартып отырғаны жүректі қынжылтады.